buradaki familiyanızı yazıp oğlum deb belgilep. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Мерекелеріңізбен келіп жатыр. Бірге болсын. Немен деп жүрсіз? Ауыл тұрғыны деп. Ауыл тұрғыны деп, иә? Иә. Recording in progress. Тұрғыны. Әзірге телефонымыз. Жөн деп жазды ма? Жеке. Мына жерге жеке деп жазыңыз. Мұхтар сен. Секретарь кім болады? Секретарь Никол Пот. Сіз Акиматтан боласыз? Иә. Өздеріңіз жазған жақсы не қол қоясың үшін? 176. Иә, 87-07. Familiyanızı айтсаңыз. Қабдусұлы. Ha? Қабдусұлы. Жақсы, өздеріңіз. Не болды? Машина не болды? Қатысушы ретінде ме? Я қатысушы. Фамилияңыз? Сосын мұнда специалист Акимата. Кім боласыз? Бас маман. Бас маман? Жоқ, арда жаза бересіз аста, симаса. Тастар жабық. Иә, иә. Мында. Кім сіз? Делопроизводитель. Жеке факсон. Бізде не жоқ? Жалғыз Бесқарағайдағы жалғыз ауыл ма? Иә, сонда телефон сақта жазыңыз. Телефон. Тұрмайды ол кісі. Иә, сол. Все. Дауыс не естіледі? Ассалаумағалейкум. Қол қойып тұрды. Қол қойып тұрды. Мұнда келіп тіркеу қағазына қол қойсаңызшы? Асоль. Фамилияңыз, инициал? Атыңыз? Мұнда номер телефон? Жеке? Жеке қатысу. Осыны өздеріңіз қатысқан. Пшембаевич, сіз өзіңіз жүргізесіз бе? Пшембаевич, өзіңіз жүргізесіз бе? Иә, қазір. Стой.
бересіз. Осы болыпты. Онда ана кісі онда өзіңіз басқарасыз. Амансыздар ма, құрметті ауылдастар? Менің атым Құжапарова Шынария Төлегенова, осы Көден ауылының әкімшілігінің іс жүргізуші болып жұмыс істеймін. Қоғамдық тыңдауларды өткізу ережесіне сай, осы жерде мені осы қоғамдық өткізудің төрағасы ретінде сайланды. Енді бүгін 15 декабрь 25 жыл ашық жиналысқа Абай облысының Бесқарағай ауданында орналасқан Известково или Бережный Кавказ кен орнының солтүстік қанатын өндіру ықтимал әсерлері туралы бізде бүгін ашық тыңдау болады. Енді осы баяндаманың осы жерде біз бірінші хатшы сайлап алуымыз керек. Оған хатшымыз біздің эколог Даулетов Қайыртай. Осы кісіні сайлаймыз. Соны қарсы емессіздер ғой? Қарсы болмасаңыздар, қолдарыңызды көтерсеңіздер. Белгілі қызметтің бастамасы Қазхимтекснаб жауапкершілігі шектеулі серіктестік болып табылады. Қоғамдық жариялау ашық деп жариялаймыз. Естеріңізге сала кетейін, қоғамдық жариялаудың өткізу ережесіне сәйкес қоғамдық тыңдаулардың барлық процесін бейне бақылауға түсіріліп отырады. Осыған қоғамдық тыңдаудың ережесіне байланысты хатшыны сайлауымыз керек. Жаңағы кісіні, мына Даулетов Қайыртайды біз бәріміз сайладық. Хатшы қоғамдық тыңдаулардың хаттамасын мемлекеттік және орыс тілінде сапалы жүргізіп, оны тіркеп жазып отырады. Еще 2 күн жұмыс күнінің ортасында біздің ұлттық деректер банкінің сайтына бұл кісі жолдауы керек. Осы жүргізілген істің хаттамасы толтырылып, бұл кісі әрбір жазылған несіне жауап береді. Хатшыны сайладық енді. Келесі күн тәртібіне ұсынамыз. Аталған жобаға қатысты материалдарды баяндама түрінде қарастыру күн тәртібінде. Өздеріңіздің оқысы 15 минуттың ішінде бізге баяндамасын жазып кетеді. Одан кейін сіздердің сұрақ жауаптарыңызды күтеміз. Енді сіз өзіңіздің баяндамаңыз айтып жүрсіз. Рахмет, сөздеріңізге. Сәлемсі қоғам қатысушылары қатысқан кісілер. Енді менің атым Ануар Көлбаев, мен осы баяндаманы әзірген жобаны әзірген өкіл болам, толықта бар білген. Енді осы баяндаманы мен қазақша мен айта кететін міндетім. Енді қоғамдық тыңдаулар ықтимал әсерлері туралы есеп жобасы. Көзделіп отырған қызметтің бастамашысы Қазхимтекснаб жауапкершілігі ықтимал әсерлері туралы есепті дайындады. Оның сапасы осы қоғамдық тыңдаулар шеңберінде бағалауға жатады. Көзделіп отырған қызметтің қоршаған ортаға әсер ету ауқымын бағалау мақсатында бұрынырақ Қазхимтекснаб жауапкершілікті серіктес Абай облысының экология департаменті көзделіп отырған қызмет туралы өтініш берген болатын. Өтінішті департамент берген қамту аясын айқындау туралы қорытынды алынды.
Қаралып отырған есеп шеңберінде қорытындыда көрсетілген құзырлы органдардың барлық ескертулері мен ұсыныстары толық көлемде ескерілді. Ақтас кен орнын геологиялық пен геологиялық жағдайларға сәйкес бұрғылау жару жұмыстарын қолдана отырып ашық әдіспен қарастырылады. Өндіру жұмыстары маусым түрде жылы мезгілінде жүзеге асырылады. Ауысым ұзақтығы 8 сағат, жылына барлығы 20 жұмыс күні. Тау-кен жұмыстарының жоспарын өндіру жұмыстары 10 жыл бойы, ол 2026-2035 жылдары жүргізіліп жоспарлануда. Келешекте мерзімде ұзарту мүмкін. Изисковый бережная карьерін игеру 2026 жылдың басында жоспарланған. Далалық жұмыстарға таратылатын жұмысшылардың максимал саны 10 адам. Өндірілетін ақтастардың максималды жылдық көлемі 4,1 тонна мен 61,9 мың куб құрайды. Немесе 150 тонна шегінді құрайды. Әкімшілік жағынан Изисковый бережная кен орны Абай облысы Бесқарағай ауданы Даулон ауылдық округіне орналасқан. Ең жақын тұрғын аймақ Бесқарағай ауданының Черемушка ауылы. Бөлу шекарасының солтүстік-шығыс бағытта 13,5 км қашықта орналасқан. Жобалау учаскесінің солтүстік-шығыс бағытта 560 метр қашықта берег демалыс базасы ең жақын селитеп аймақ орналасқан. Жобалау учаскесінің шығыс бағытта 17 км астам қашықта Бөдене ауылы орналасқан. Қазақстан Республикасы Сақтау министрлігі 2022 жылы 11 қатардағы бұйрығымен бекітілген адамның өмір сүру ортасы мен денсаулығына әсер ету объекттері болып табылатын объекттер санитарлық қорғау аймақтарына қойылатын санитарлық гигиеналық талаптар бойынша қағидалардың бірінші қосымшасының 12 тармағының 3 бөлімінің сәйкес 6-7 санаттағы тау жұмыстарын өндіру өндірістік жарылғыш санаттарын пайдалана отырып ашық игеру арқылы өндіру өндірістік карьері үшін санитарлық қорғау аймағы өлшемі 500 метрді құрайды. Қауіптілігінің екінші класы болып табылады. Бұдан әрі қоршаған ортаның жекелеген компоненттеріне әсер етуді егжей-тегжейлі қарастырамыз. Біріншісі ол ауа ортасын әсер ету атмосфералық ауаға эмиссиялар. Атмосфераға ластаушы заттар шығарындылардың шекті көлемі жылына 22,2 тонна құрайды және бұл көрсеткіші 2026 жылы қол жеткізіледі. 2027-2035 жылдарға арналған атмосфераға ластаушы заттардың шығындыларының шекті көлемі жылына 21,5 тонна құрайды. Ластаушы заттардың таралуына жүргізген есептеу негізінде ластаушы заттардың шекті рұқсат етілетін шоғырлауының ең жақын тұрғын аймақ шекарасында, сондай-ақ санитарлық қорғау аймағы шекарасында асып кетпейтіні анықталды. Атмосфералық ауаның жай-күйін бақылау ретінде 90 сайын есептеу әдісімен өндірістік экологиялық бақылау жүргізілетін болады. Атмосфералық ауаға әсерді азайту мақсатында келесі іс-шаралар қарастырылған. Біріншісі, көлік және басқа да жұмыс түрлерін жүргізу кезінде шаң шығаратын бекеттерде автожолдарда шаң басуды жүзеге асыру. Екіншісі, ол жұмыстарды жүргізудің заманауи техникалары мен технологияларды қолдану. Үшіншісі, жарықтарға тұрақты техникалық байқау жүргізу, бақылау материалдар мен жарықтарды ауыстыру. Және төртіншісі, қаралып отырған объекттің атмосфералық ауаға әсерін бағалау рұқсат етілген деп сипатталады. Екіншісі әсері ол су ортасына әсер ету. Ең жақын су объектісі Ертіс өзені Тау-кен бөлу шекарасының солтүстік бағытта шамамен 375 метр қашықта ағып өтеді. Өндіру жұмыстары су объектісінің су қорғау аймағында су қорғау белдеуінің тыс жерде жүргізіледі. Нысаны операторы су объектісінің су қорғау белдеуі шегінде кез келген шаруашылық қызметті болдырмауға міндеттенеді. Жұмыстарды жүргізу барысында су шаруашылық тұрмыстық және техникалық қажеттіліктерге қажет болады. Жұмыс жүргізу учаскесінің шаруашылық ауыз сумен жабдықтау мамандырылған ұйыммен шарт негізінде тасымалданатын сумен қарастырылады. Ауыз су сапасындағы суды тұтыну жылына 37,5 куб құрайды. Шаруашылық тұрмыстық ағынды сулардың бұру су өткізбейтін шұңқыры бар дәретханаға жүзеге асырылады. Шұңқырдағы ағынды сулар қажеттілігіне қарай шарт негізінде мамандырылған ұйымдарға беріледі. Жұмыс жүргізу учаскесінің техникалық сумен жабдықтау тазартылған жер үсті нөсер және еріген қар сулары есебінен қарастырылады. Олар су жинау траншеялары арқылы карьер түріне жиналып, әрі қарай сорғы қондырғысы мен құбырлар жүйесі арқылы тұндырғыш тоғанға түседі.
ағынды суларды ірі қатты бөлшектерден тазартады. Бұл суды техникалық мақсатта пайдалануға мүмкіндік береді. Кен орны суланбаған карьерге судың келуі тек атмосфералық жауын-шашын есебінен мүмкін. Техникалық сападағы суды шектеу тұтыну жылына 1500 куб құрайды. Техникалық сападағы тазартылған судың қалдығы 444 куб жылына технологиялық және кірме жолдары суаруға пайдаланады. Сондай-ақ табиғи булануға ұшырайды. Жұмыстарды жүргізу процесінде жер үсті және жер асты су объектілеріне, жер қойнауына немесе жер бетіне ағынды суларды төгуге жүзеге асырылмайды. Өндіру жұмыстарының кезінде келесі су қорғау іс-шаралары қарастырылған. Ол біріншісі, зиянды заттардың жер асты суларына ықтимал түсуін болдырмау мақсатында техникалық қызмет көрсету қарастырылып отырған учаскеден тыс станцияларды жүргізіледі. Екіншісі, ол механизмдер агрегаттардың жанар-жағармай материалдардың жоғалуына жол бермейтін май ұстағыш сабалар және басқа да құрылғылар пайдаланады. Үшіншісі, ол қалдықтарды уақытылы жинау жүзеге асырылады. Қалдықтардың жинауына қарай олар қайта өңдеуге және кәдеге жаратуға шығарылуы жатады. Төртіншісі, жер үсті және жер асты субъектілеріне жер қойнауын немесе жер бетіндегі ағынды немесе басқа сулардың тесіктен төгуге жол берілмейді. Бесіншісі, жұмыс жүргізу учаскелерінде тұрмыстық қалдықтар, аршыма жыныстар және басқа да қалдықтар үйінділері бойынша тыйым салу шаралары қабылданады. Алтыншысы шара, ол жұмыс учаскелерінде автокөлікті және басқа механизмдерді жууды болдырмау бойынша шаралар қабылданады. Қаралып отырған объекттің су ортасына әсерін бағалау рұқсат етілген деп сипатталады. Келесі әсер қарастырылып отырған ол физикалық әсер. Көзделіп отырған қызмет объектілерінің аумағына шу әсерінің тек бірінші түрі механикалық әсері болуы мүмкін. Өндіру жұмыстарын жүргізу барысында шу көздері мыналар болады. Ол біріншісі жарылыс жұмыстары, екіншісі автокөлік техникасы. Жарылыс жұмыстары әсер етудің қысқа мерзімділігімен сипатталады. Жарылыс әсері санаулы секундтарда білінеді. Содан кейін әсер ету жолдары тез жойылады. Ұзақ әсері етуді талап ететін процестерге қарағанда жарылыс жұмыстары бір реттік сипатқа ие және тау жыныстарын сындыру сияқты нақты мақсатқа қол жеткізу бағытталған. Тау-кен жұмыстарын жоспарлы жүргізген есептеулерге сәйкес адамдар үшін қауіпті аймақ шекарасы кесек бөлшектердің ұшуы бойынша 400 метр. Ал сейсмикалық қауіпсіз қашықтық тұрғын үйлер үшін 300 метр. Ауа екпіні толқынының әсер әрекеті бойынша қауіпсіз қашықтық 281 метр. Шу эффектісі тікелей жұмыс жүргізіп алаңында байқалатын болады. Көзделіп отырған қызмет учаскесіне материалдар және тағы басқа таситын автокөліктің қозғалысы кезінде шудың біршама артуы мүмкін. Мұндай әсер ету жергілікті және уақытша болып табылады. Дыбыс қысымына жүргізген есептеуге сәйкес есептік санитарлық қорғау аймағының 500 метр шекарасында шудың максималды деңгейі 13 децибел құрайды, тұрғын аймақ үшін 8 децибел құрайды. Сондай-ақ шу әсерінің деңгейлеріне жүргізген есептеу санитарлық қорғау аумағының шекарасында және тұрғын аймақпен шекарада шу деңгейі санитарлық нормалармен рұқсат етілген дыбыс деңгейінен аспайды деген қорытынды жасауға мүмкіндік береді. Келесі қалдықтардың түрлері, сипаттамалар және мөлшерлері туралы ақпарат. Кен орнын игеру, өндіріс және тұтыну қалдықтарын пайда болуымен қатар жүреді. Тұтыну қалдықтарын жататындар ол аралас коммуналдық қалдықтар, өндіріс қалдықтарын жататындар ол абсорбентті сүзгіш материалдар, аршыма жыныстары, қағаз және картон қаптама қапшықтары, ағынды сулардың тұндыру шлангдары. Қалдықтардың жинақтауының жалпы көлемі 2026-2035 жылдар жылына 875 тонна құрайды. Оның ішінде қауіптісі 0,075 тонна жылына, қауіпсізі 875 тонна жылына. Көмілетін қалдықтар көлемі 2026-2035 жылдарға жылына 21,977 тонна құрайды. Оның ішінде қауіпсізі ол 21,977 тонна жылына. Аршыма жыныстарына сақтау үйінділінде қарастырылады. Сақталған аршыма жыныстары карьерді рекультивациялау кезінде толық көлемде пайдаланылатын болады. Қалдықтардың басқа түрлері жабық
металл контейнерлерді тиісті түрде сақталып, шарт негізінде мамандырылған ұйымдарға уақытылы беріп отырылады. Келесі әсері ол жер қойнауын және топыраққа әсер етуі. Қарастырылып отырған топырақ жымылғысының жай-күйін бақылау ретінде өндіру жұмыстарын жүргізу кезінде топырақ жымылғысының ластануын қадағалау үшін жылына бір рет аспаптық өлшеулермен топырақ мониторингі жүргізілетін болады. Қоршаған ортаға әсері азайту мақсатында келесі шаралар қарастырылған. Біріншісі ол қалдықтарды уақытша жинақтау арнайы бөлінген орындар мен контейнерлерде қарастырылады. Бұл шешімдер рұқсат етілмеген қоқыс үйінділерінің пайда болуын болдырмайды. Жұмыс жүргізу учаскесінде топырақ құнарлы қабаты алдын ала сыпырылып алынады және ішінара жұмыс жүргізу учаскесін рекультивациялау үшін пайдаланылады. Үшіншісі, ол жұмыстарды жүргізу кезінде химиялық реагенттер пайдаланылмайды. Барлық механизмдер мен май ұстағыш табалармен қамтамасыз етіледі. Жұмыстар жүргізген кейін учаскелерден барлық механизмдер жабдық және өндіріс қалдықтары шығарылады. Қаралып отырған объектілердің жер қойнауы мен топыраққа әсерін бағалау рұқсат етілген деп сипатталады. Келесі қарастырылып отырған әсері ол өсімдіктер мен жануарлар әлеміне әсер ету. Көзделіп отырған қызмет учаскесі мемлекеттік орман қоры мен ерекше қорғалатын табиғи аумақтар шегінен тыс жерде орналасқан. Жобалық аумақта қызыл кітапқа енген жануарлар мен олардың миграция жолдары жоқ. Жобалық құжаттама шеңберінде жануарлар мен өсімдіктер әлемін сақтау мақсатында бірқатар іс-шаралар қарастырылған. Жұмыстардың кез келген түрін жүргізу кезінде табиғатты қорғау заңнамасын бұзушылықтарға жол бермеу жөніндегі іс-шаралар міндетті түрде орындалатын болады. Қаралып отырған объектінің өсімдіктер мен жануарлар әлеміне әсерін бағалау рұқсат етілген деп сипатталады. Келесі әсері ол адамдардың өміріне және денсаулығына, олардың тұру және қызмет ету жағдайларына әсер етуі қарастырып отырмыз. Халықтың денсаулығына нормадан тыс әсер етілмейді. Өйткені жүргізілген есептеулер негізінде атмосферада ластаушы заттардың шекті шоғырлауын асып кетпеуі, сондай санитарлық қорғау аймағының шекарасында сонымен қатар және ең жақын тұрғын аймақта шудың рұқсат етілген деңгей нормативтерін асып кетуі анықталған жоқ. Объекттің қызметінен туындайтын әлеуметтік экономикалық салдарлар болжамы қолайлы, көзделіп отырған қызметті іске асыру жаңа жұмыс орындарын құруға мүмкіндік береді. Қауіпсіздік техникасы, өнеркәсіп санитария, өрт қауіпсіздігі нормалары мен ережелерін сақтай отырып, жұмыстарын жүргізу жоспарланған жұмыстардың қауіпсіз өтуін қамтамасыз етеді және әлеуметтік тұрмыстық салаға қосымша қажетсіз жүктеме тудырмайды. Орындалған есептеулер олардың талдауы негізінде, сондай қабылданған технологиялық шешімдерді ескере отырып, көзделіп отырған қызметті жүзеге асыру нәтижесінде туындауы мүмкін барлық ықтимал факторларын қоршаған ортаға теріс әсері көзделіп отырған қызмет объектілерін орналастыру учаскесінің аумағымен шектеледі және одан тысқары шықпайды. Қорытындылай келсек, жұмыстардың жүргізу кезеңінде тиісті нормалар мен ережелер сақталған, қарастырылып, технологиялық шешімдер орындалған және табиғи ресурстар ұтымды пайдаланылған жағдайда көзделіп отырған қызметті жүзеге асыру қолданыстағы экологиялық жай-күйді бұзбайды. Қоршаған ортада айтарлықтай өзгерістер тудырмайды. Халықтың денсаулығына теріс әсерін тигізбейді. Қоршаған ортаға елеулі және қайғысыз зиян келтірмейді. Осымен баяндамамыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Баяндамаңызға рахмет. Сіздерден қоятын сұрақтарыңыз болса, аты жөндеріңізді айта кетіп. Biz Черемушка емеспіз ғой. Жоқ, Черемушка жанындағы жақын жерде. Ең жақыны. Ең жақын Черемушка. Бұл араластыру. Жақын емеспіз ба? Біз 17 километр. 17 километр. Черемушка одан жақын. 13 километр. Ертістің аржағы. Біз арағаштығын өлшеп айтып отырмыз просто. Осы тақырып жайлы қоятын сұрақтарыңыз болса айтыңыздар. Қойыңыздар сұрақтарыңыз. Қандай білімде? Ешқандай сұрақ ба? Денсаулыққа әріміз несі бар ғой, біз яны бар ғой бізге. Жел болса осы жаққа келеді ғой барлық немене. Адамдардың жайсыз сезімінде осыған байланысты. Жер астынан шыққан ауаны да ластайды ғой мысалы.
Оны қалай дәлелдейсіздер? Ол қағаз жүзінде бәрі жақсы, 100%. Ешқандай адамға денсаулыққа да зияны жоқ, бәрі жақсы болып шығады. Бірақ та шын мәнінде іс жүзінде оның бәрі денсаулыққа әсері бар. Тағы нәрсе қойыңыз ба? Санитар разрешение зона қанша? 300 метр? 500 метр. 500 метр. Санитар разрешенный зона, ол санитар қорғау аумағы 500 метр. Ол расчет бойынша ПДК асырмайды. Иә, ПДК асырмайды. Барлық шан жұмыстар онда суғарып отырылады. Машина өткен жерлерді жылы маусымда сумен басып отырады. Ол ертіске барып құйылады, иә? Жер астына кетеді. Немесе. Сол жуған жерлеріңізді Жоқ, ол бетіне Қардың еріген жаңбыр пайдаланып отырады. Оны топырақты нетпеу үшін, шаң болмау үшін. Менде сұрақ бар. Осы бөліне автомативі директорымен жаңа тыңдап отырмыз ғой. Бәрі жақсы, бәрі тамаша деп тұр. Енді әр нәрсені білесіздер, бір жақсы жағы, бір жаман жағы болады деген сіздер мейлінше жақсы жағын көрсетіп отырсыздар. Ол қалай болса да халыққа кері денсаулығына болсын, экологиясына болсын әсер ететін ол айдан анық, оған біз кәміл сенеміз. Ол жарайды, ол мәселені жауып қояйық. Бізге Бөдене ауылына қандай сіздерден, бізге пайдасы не осы вообще? Келесіздер, жинайсыздар, бір 5-6 адаммен кетесіздер, сондықтан бізге пайдасының жағын көбірек айтыңыздаршы. Осы өздеріңізге ғана емес, осы тұрғылықты халықтарға қандай пайда келеді осы сіздердің сол жерден қазба байлықтарды алғандарыңыздан? Бізге, например, бізге ешқандай көріп тұрғаны жоқ, біздің Семеймен екі ортаға қатысатын тас жолды бытшын шығардыңыздар, анау бәленбай тонна нені тасып өтірік емес қой, иә? Соның салдарынан мен түнде келе жатып, өзім чуть аварияға түсе жазады, доңғалағымның бәрін тіліп өтті кәдімгідей. Өтірік емес, ол осы жерде көп кісілер айтады. Постоянно осындай жақсы жақтарын айтып кетесіздер, нюанстар бар оған халыққа деген. Сондықтан бізге ашып айтқанда пайдасы түкті де көріп отырғаным жоқ, ешқандай пайдасы. Рас болғанда енді қазір кен орнын өндіре бастаған кезде жұмыс орындары ашты. Енді өздеріңіздің ауылдарыңыздың, маңайдағы ауылдардан жұмыс қаламыз адамдар. Жарайды, қағаш қосамыз иә. Одан кейін енді қазір ана үкімет деңгейінде қазір депутаттар көтеріп отыр ғой. Осы ана кен орнынан түскен немені алыптың жартысынан тұрғылықты неме. Пайдадан түскен неше процент деп сұрап тұрмын. Ол енді қанша процентін ол енді ол қазір проект ретінде ғой. Сіздер енді осы уақытқа шейін өндіріп жатсыздар ғой енді? Жоқ, кешіріңіздер, біздер өндірген жоқ. Тасып жатқандар, тасып жатқан недер не ол? Қаппен тұрғанымыз болды. Ол Семейде жоқ, ол біздің мекемеміз басқа мекеме. Басқа. Семейде Біз енді ашайық деп отырмыз. Сол маңайды, сол өндіріп жатқан адамдардың арасында, мекеменің арасында. Бұл мына бізден 25 километр жерде, жаңадан ашылып жатқан ана Курчатов қаласына кетіп бара жатқан кезде демалыс лагері бар ғой, соның сырт жағынан ашылып жатқан жаңадан жауапкершілігі серіктестік химтехснаб деп аталады. Ал мынау жолдың мына жағында, сол жағында Курчатов кетіп ол Алтын Орда деген істеп жатқан жауапкершілігі серіктестік. Сол қазір уже өзінің цехында штатуркін істеп, енді ол артық тәсілді өндіріп, одан мына видеокартайдан енді сонда нелерін шығарады болашақта салады. Енді біздің айтып отырған жаңағы дұрыс көтеріп, әрбір мекеме деткеннен кейін меморандумға отырып, ана жергілікті жастарды алып есін алу ғой, меморандумға отырып. Оның сіздер ана жарғын негізінде жұмыс істейсіздер ғой, иә? Жауапкершіліктер жарғын негізінде жұмыс істейсіздер, иә? Ашықты бізге. Жоқ, уставтың негізінде жұмыс істейсіздер ғой. Сол уставтың несінде бір бөлігінде жазу керек. Жергілікті ауыл, оның ішінде Бөдене ауылына. Соның әлеуметтік мәселелеріне
көмектесеміз деп. Ол жарғыда жазылса, сонда ғана нетеді. Өйткені жарғы министрлігімен бекітіп, соның негізінде жұмыс істейсіздер ғой. А былай қазір ол ашылғанша аламыз, көмектесеміз деген ол сөз ретінде қалады. Жаңағы меморандум міндетті түрде құрамыз ол жұмыс істеген кезде, ол екі мекеменің арасында. Оның кейін жаңағы айтып жатқан ана өзіңіз білесіздер, биылғы жылы елбасымен кездесіп болған кезде ауыл әкімдерінде мына барлық жерде бізде 4 танк немен айналысатын кен байлықтарды қазумен айналысатын 4 мекеме бар. Осы Бөден ауылында ғана. Бірақ олардың жаңағы айтқандай салығының бәрі одан облысқа кетеді. Міне сондықтан бірінші сұрақты соны көтерді. Сондықтан елбасы үкіметке бір айдың мерзімге уақыт берді. Бір айдың мерзімде. Соны бір айдың мерзімінен кейін олар өз жауаптарын айтып, бір бөлігі осы жергілікті жердің тұрғындарына жұмсалу керек деп салықтың несі. Өйткені сол жерде өндіресіздер, сол жердің суын пайдаланасыздар, сол жердің жерін пайдаланасыздар, сол жердің қазбасын пайдаланасыздар, сондықтан бұл ауылға көмектеріңіз болу керек. Ал бұл енді заң қабылданып неткенше ол уақыт қой, белгілі бір уақыт. Сондықтан сіздер ана өздеріңіз жарғыларыңызда міндетті түрде әлеуметтік мәселелерге ма сіздер деді. Өздерің мекемеңіз жұмысшыларға да сіздерде мынандай пакет услуг дейді ғой, бұл жеңілдіктер беру. Қарастырылады ғой сіздің жұмысшыларыңызға, деймін. Мынандай айлыққа шыққан кезде сол премияны беру деген сөз сияқты. Сондықтан уставыңыздың бір бөлігінде ол заңға қайшылық етпейді, әлеуметтік көмек ретінде Бөден ауылында осындай көмек көрсетеміз десең. Сонда уставқа кіргізсеңіздер жақсы болатын еді. Өз несін етеді. Сонда сіздер бұны Ақтаспен айналысу сіздер бірінші кезекте рұқсат ету құжаттарын дайындадыңыздар. Солай емес пе? Рұқсат ету құжаттарын алғаннан кейін біздің алдымызға тыңдалымға келіп отырсыздар. Солай ма? Өйткені ол бәрі рұқсат болмаса сіздер бізге келіп нетпейді. Сондықтан сіздер міндетті түрде уже әрі қарай жұмыстарыңызды жалғастырасыздар. Бірақ жаңағы оқып отырмыз, анау құнарлы қабатты нету, уже сіздер құнарлы қабаттарын алып тастадыңыздар. Көлік үшін қалдыңыздар. Сіздер ана жақтан алып тастадыңыздар құнарлы қабаттарды. Блогер жүріп сол күзде. Бүгін басталған жер ғой. Өндіріп басталған жер. Сондықтан ол құнарлы қабатталған кезде жаңағы оқып отырсақ, ол сақталынып, содан кейін сіздер рекультивация жүргізесіз, бітіргеннен кейін ол шұңқырды недеген оны қалпына келтіру керек. Сол кезде түгілі сол нелер бәрі сақталса дейміз, енді бізде барып қарап отыратын кісі жоқ, сіздер ашып алғаннан кейін оны жұмыс істеп жатырмыз деп сондай мәселелер кісілердің наразылығын тудырады. Әр жағынан Семей орманының жері бар сіздерде еще резерват. Ол тыс жерден. Ол немеге біздің жер учаскесіне кірмейтін. Ол Семей орманы бізге кірмейді. Ол мәселе уже ол жерде табиғат қорғау прокуратурасы қатысуымен сол мәселелер шешілген. Сөздердің аны дегеніңіз қорғау аймағына 500 метрдің бері бар ғой, есі өзен. 500 метр, 370 метр. 500 болу керек. 500 болу керек. Оны неден бассейн инспекциядан согласованиясын өтеді. Несі, документтері. Өткен жоқ әлі. Солай ма? Қазір өткен жоқ әлі. Өтті дейміз. Өтті деп тұр, из-за этого 375 метр. Не, қазір жоба әзірленді ғой. Енді соны согласованияға өтіп жатыр қазір. Ну, өткен жоқ қой енді. Өтті деген. Қорғау енді 500-370 метр. Водохранная зона. То есть водохранная зонада жұмыс істеуге болады. Бірақ жұмыс істегенге, жұмыс істеу үшін ол согласованиясы өту керек бассейн инспекциядан. Оны неден өтеді ол экспертизадан. Ал 35 метрде ол водохранный полоса, онда тыс болмайды жұмыс істеуге. Уже запрещено точно. Жаңағы айтқандарды жазып өтсем. Халық келісім бермесе неме істейсіздер? Енді мұнда Домотық мына сыры салынған. Сол жақ. Міне домотық былай тұр, сол жақ жағынан етіске. Мына сұраққа жауап берсінші, халық келісімін бермесе не істейсіздер? халық келісім бермегенде мұнда қалай енді біз экология шарттарын қарастырып отырмыз ғой. Енді экология жарнамасы өздеріңіз 500 дейсіздер, ана жерде 300 қанша деп тұрсыз? 300. Иә, енді ол водохранная зона, онда водный кодекс бойынша водохранная зонада, если с условием согласования можно жұмыстарды жүргізуге болады. Белгіленген болса.
Ол водохранный полосада жұмыс істеуге болмайды. Қазба жұмыстар жасау болмайды. Водохранный полосада. А водохранный завода по согласованию с бассейной инспекцией. Опять же мына жерде кавычкада тұр. Тағы қандай сұрақтарыңыз бар? Тағы сұрақтарыңыз бар ма қолыңызда? Айтсаңыздаршы ойларыңызды, ертең бұл бәрі өтіп кеткеннен кейін бүйту керек еді, сөйту керек еді дейсіздер. Айтыңыздар. Енді мына жерде 15 километр қашықтықта. 17 километр болсын, иә. Жоқ, ол сіздерге оның шаны сіздерге 17 километр болған кездің өзінде біз ол жақта біздің мал шаруашылықтарымыз бар. Оларға да несі тиеді. Иә. Ол жақтың барлығы біздің жерлеріміз жоқ. Басқа малымыз бар ғой енді жүрген. Қызыл кітаптары жоқ, қалғаны не берсін деген сияқты. Сөйтіп және оқырмыз. Ол қызыл кітаптар Жоқ, сол қызыл кітапта жазған жергілікті тұрғындардан жұмысқа аламыз. Жұмыс істейтін бізде адамда жоқ, бәрінің жұмысы бар негізі. Басқаша көмек керек бізге. қандай мамандық бар сіздерде? Қандай мамандық бар? Механизаторлар, содан кейін ол жерде кейіннен дробилка болады, ұнтақтауыш линия. Иә, оған оператор керек, дробильщик керек, ұнтақтауыш. Оның бәрін оқи аласыздар ма өздеріңіз? Қара жұмыс қой оның бәрі. Жоқ, қара жұмыс емес, мысалы қызмет. Оқыған балаларымыз бар, например. Ондай да басшының орнын бере алмаймыз. Жартыда мен өз орнын берейін. Постоянно осылай шаруа, осылай келеді да, сіздер секілді келеді да, бәрін үйіп төгіп кетеді да, ең аяғында даже біз телефон звондап бірнеме керек кезде, ой, бәрін сендерге жағдайларыңды жасап тастаймыз дейді да, аяғында звондасақ, даже телефонымызды алмайтындай, сосын ренжігеннен кейін біз айтып отырмыз, қалып наразы, келеді керек кезінде алады біздің согласованиямыз, ой, сіздерге үйіп төгеміз бәлем түгілен, аяғында түкті де, сосын айтып отырмыз. Иә, енді біз сіздерге алтын береміз, нетеміз деп ештеңке айтпаймыз. Сіздерден алтын сұрамаймыз. Алтын төлейміз дейміз, біз жұмыс жаламыз. Кейін жаңа мәселе көтеріліп отыр ғой, жергілікті бюджетке алтын жақсы құйылсын деген. Бастамады, бәр жерде де бастамады. Сіздер бәрлеріңіз осындай жиналыстарда отырасыздар, иә деп мненияларыңызды айтпайсыздар, одан артынан сөйлеп отырасыздар, біз бәрін естіп отырамыз. Сондықтан ашық айту керек, не нәрсе болса да. Дұрысын айтуға тырысу. Нақты ұсыныстарыңыз қандай сонда? Айтыңыздар. Енді ауылдың бюджетінен бірдеңе. Ұсыныстарды айтыңыз, басшылыққа айтады, содан оны меморандумға акиматпен сіздер жақсы оны қазба жұмыстарын бастайсыздар, бәленбай тоннадан тасисыздар. Сол кезде сіздер біздің немен отырған бычық қыласыздар ғой, тасымалды трасты. Сол жағы. Жүрмейсіздер ме сонда? Қағаз. Жолмен жүреді. Разрешенный массамен жүреді ғой. Ол рұқсат берілген салмақпен жүреді. Енді жолдың мәселесі бізге қатысы жоқ қой. Жоқ, именно ол жағы сіздерге қатысы жоқ, мына тұрғылықты халықта содан жапа шегеді. Солай ма? Солай. Енді қалай тасымалдау керек? Өздеріңіз қалай ойлайсыздар? Амалдаңыздар, елестеңіздер. Өнеркәсіпті дамыту керек. Производствоны. Енді ол өнеркәсіп дамымаса Қазақстан қалай дамиды? Ауылды дамыту керек. Ауылды дамыту уже басқа бағыт ол. Жұмыс сонда уақыты емес бола ма әлде қалай? Ол енді болашақта көреміз, пока неме 5 күндік па, ауысыммен бола ма, оның қазір жұмыс басталғанда белгі болады. Жол мезгілінде болады ғой жұмыстар? Иә, основном жол мезгілінде. Сезонный ма сонда ол? Сезонный ма жұмыстар? Жоқ, қыста да негізі істей береді.
ауылға көмектессеңіздер болды. Енді қандай енді нақты ұсыныстарыңыз қандай сонда? Нақты ұсыныс бізде енді мына жастар жиналып атшабыс өткізеді, сол кезде көмектессеңіздер. Одан кейін мында школда жарыс өткізеді спорттан неден. Сол кезде спонсор болсаңыздар. Спонсор болады дейсіз ба? Иә, спонсор. Мына спортивный бірдеме ашып берсін площадканы. Сондай үлкен нәрсені ашып берсек, спонсор любой спонсор болады. Жоқ, олай болса, жұмыстарыңыз жүріп кетсін. Мына енді сіздер енді ренжімеңіздер. Ауыл халқы сұрап жатырмыз ғой, және де айтып жатырмыз, ойларын, нелерін айтып жатыр. Сіздер енді жұмыстарыңыз бастап жақсы ретінде кішкене көңіл бөліп, және айтып жатыр ғой, андай футбольный площадка болсын, андай көмектессеңіздер. Соңында жалғыз сіздер ғана емес, неше не істеп жатыр. Бәріңіз бірігіп етсеңіздер, қолдарыңыздан бәрі келеді сіздер. Одан кейін мына екі ортадағы жолға мен кімде шалқар болысып ақырындап нетіп жүр, сіздер де ат салысыңыздар. Көмектессеңіздер. бүкіл ауылда бар кезде ғана. Содан кейін көшелерімізде келіп жерлер бар, біраздан бір сол жақта карьердің жігіттері болысты, тағы да қалып қойған жігіттер ауылдың шетіне шейін әлі бар. Көше жолдар ма? Иә, осы мына көшеде соған көмектессеңіздер. Енді біз сіздерді өзіміздің қазақтың балаларысыңдар, енді береді жоқ, жамандық ойламайтын шығарсыздар. Жұмыстарыңыз жемісті болсын, бастаған жақсылық болсын. Тек жергілікті құрымдар, өз қазақтарымызды ойласаңыздар, көңіл бөлсеңіздер сол. Болды ма, сұрақтарыңыз болды ма? Бәрлеріңіз сонда не болып отырсыздар ма? За болып отырсыздар ма? Жоқ, сіздер не деріңізге кірістірсеңіздер, например. Жаңа айтып жатыр ғой. Мына сұрақтарыңызды енді жазып алдым. Енді оны қазір мен мына жерде оны шешеміз, бүйтеміз деп айта алмаймын. Өйткені мен басшылыққа жеткізуім керек деген алдым. Жоқ, бізге не обязательно жаңа праздниктарда емес, нақты сіздер енді ертең расширение болғаннан кейін міндетті түрде осы бір немесін пунктқа кіргізіп қойсаңыздар, осы ауылға бір немесіне, содан наверное бір проценті болса да түсіп отыратындай. Басқа жерлерде. Ауылға кішкене көрпейді ғой ауылымыз. Одан кейін халық та келеді қазір, халқымыз азайып барады бұрынғыдай емес. Сондықтан кішкене сондай жақсылық жағын жасасаңыздар ауылға. Жұмысшыларыңыз Неме бос үйлер болса жалдап тұрады. Отбасыларға келсе мектепке оқушылар болады. Онда шешу болады. Онда сұрақтарыңыз болса, осы айтылған ненің бәрі протоколға кіріп жазылады бәрі. Қоғамдық тыңдаудың мүддесі жұртшылықтың қатысуына байланысты өткізілді деп ойлаймын. Енді сіздердің сұрақтарыңыз қойылды. Басқа сұрақтарыңыз болмаса, онда жиналысты жабайық. Ашықта болса, санда тартып не бар? Мүдделі мемлекеттік органдар мен жұртшылықтың барлық ескертулері мен ұсыныстары қоғамдық тыңдаулар хаттамасында көрсетілетін болады. Қоғамдық тыңдаулар мүдделі жұртшылықтың қатысуына байланысты өтті деп жариялады. Енді қазір сағат 12-де тағы бір қоғам тыңдаулар болады. Осы тема бойынша, тақырып бойынша ұқсап қағаз алу үшін. Соған да қатыса аласыз,